Бәріне сәлем! Бүгін біз балалармен әуе саяхат туралы сөз қозғайтын боламыз. 2 жасқа дейінгі нәрестелер тегін сапар шеге алады. Ата-аналар өздеріне билет сатып алған кезде оларды міндетті түрде көрсетуге тиісті. 2 мен 14 жастағы балалар бірден немесе билет алғаннан кейін ата-ана брондауына қосылу керек. Ішкі рейстерде деректер туу туралы куәлік бойынша, ал халықаралық рейстерде төлқұжат бойынша толтырылуы қажет. Ата-аналар және балалар онлайн тіркеуден FlyArystan қосымшасында немесе flyarystan.com арқылы өте алады. Бірақ балалардың отырғызу талондары барлық құжаттарды тексергеннен кейін әуежайда тіркеу бағанасында алуға болады. 5 жасқа дейінгі балалардың арбаларын тегін тасымалдауға рұқсат етіледі. Қол жүкке өлшемі 56, 23, 36 сантиметрден аспайтын арбалар өткізіледі. Өлшемнен асқан арбаны жол жүкке тапсыруға тура келеді. Нәрестелер мен балаларға бөлек қол жүк қарастырылған. Оны қалауыңызбен біріктірсеңіз болады, алайда оның салмағы 10 килограммға дейін, ал өлшемі рұқсат етілген өлшемнен аспауы керек. Бізбен бірге жайлы әрі қауіпсіз саяхаттаңыз!